14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Әлем күткен кек алушылар картинасы мен Ақан Сатаевтың жау жүрек мың баласы бір күнде шықса да, отандық тарихи картина үлкен табысқа ие болды. Бауырлар менің, ақ майданға түсеміз. Көрсе алмай қалсақ бақыл болайық. Аттандық алаш! Мың баланың 2,5 миллион доллардан артық табыс жинауы қазақстандық режиссерлерді қозғалысқа түсірді. Тым қысқа уақытта студиялар құрылып, ондаған жас режиссерлар кино нарыққа сүңгіп кетіп жатты. Кино түсірсем деген арманы бар режиссер студенттер қазақ киносынан пайда барын сезінді. Бөлек кино институт ашқан бір кез келді деп ойлаймын. Киноның мамандарын дайындайтын. Бізде бар бір үш жерде осы киноға байланысты бір факультеттер, кафедралар бар. Бірақ бөлек институт ашатын ол үлкен болмау керек, бір кішкентай шағын бір осы Алматыда болу керек сияқты. Сонда бір институт ашсақ, сонда мен ойымша бұл саланы жіберіп алмау керек. Бұл өте идеологияға қатысты, өте қазіргі кездің идеологиясы осы кино экран арқылы жүріп жатыр. Кино туралы заңның төңірегінде сөйлей бастасаң режиссерлардың жылағысы келеді. Себебі оларға бұл заңның тезірек қабылданғаны маңызды. Сол кезде барлығы нақты талаптар бойынша, жүйе бойынша жұмыс істейді. Мықты режиссердің кино төңірегінде үлкен идеяларды айта бастауы біздің киноның биіктегенін білдірмей ме? Егер салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, 10 жыл бұрын бізде коммерциялық фильмдермен қосқан кезде 8 картинадан шығып отыратын. Ал бүгінде олар 35-40-қа дейін жетіп отыр саны. Демек, бізде 4 есе өскен 10 жылдың ішінде. Кино өнер ретінде дамығаны жақсы. Саны бір жылда 100-ден асса тіпті жақсы. Бірақ бұл ерекше өнердің ең маңызды бір тұсы бар. Жалпы кино әлемінің негізгі екі бағыты бар. Артхаустық фильмдер, яғни авторлық фильмдер және коммерциялық бағыттағы фильмдер. Жас режиссердің ойы, көзқарасы, дүниетанымы барлығы тура осы жерден бастап қалыптасады. Кейбіреулері артхаус жанрындағы фильмдерді таңдаса, кейбіреулері коммерциялық бағытта болашаққа өзінің сүрлеуін салады. Европада бұл бағыттарды авторлық және коммерциялық кино бағыттарын екеуінен орта қандай да бір үндестікте жол тауып шығалады. Жол тауып шыққанда режиссерлар бар. Оның үстіне дәл бүгінгідей нарық заманда біздің режиссерларымыз осы мәселеге дұрыс көзқараста қарап, қолға алып және осы бағытта дамыту керек деп есептеймін. Артхаус пен коммерциялық фильмдерді үндестіруге болатын шығар, бірақ табыса келе ме? Мәселе сонда. Ербол Бораншы деген режиссер бар, жас жігіт. Пәтер деген қысқа метражды фильмі алыс жақындағы фестивальдерден жүлде алып жүр. Халықты көретін деңгейде де жасауға болады авторлық фильмді. Оны жаңа халықта жай халық көрерменін көріп, одан ләззат ала алады. Қазір осындай осы жағынан да авторлық фильмдер жасайтын режиссерлар осы жағына да кішкене көңіл бөліп жұмыстар жасап жатыр, оны халық көре алады. Сондай-ақ ол жаңағы әлемдік деңгейде кинофестивальдерге де қатысып, олардан да жақсы орындар жүлделер иеленіп жүр. Иә, авторлық фильмді кассалық деңгейге жеткізуге болатынына сенетін аз ғана режиссердің бірі осы жігіт. Сонымен қазіргі режиссерлық мамандықта оқитын студенттердің қорқынышы не? Оларды алаңдататын ең маңызды сауалдар қандай? Қысқасы, жас режиссердің блокнотына түртіп алуына болатын біраз нәрселерді айтайық. Болатын адам сол оқып жүрген кезден өзі еңбектеніп, анамнан түсіріп, көзге түсетін адам сол жерден түседі де көзге. Ал оқуды бітіргенше жұмыс істемеген, көзге көрінбеген адамға қандай қолдау көрсетсең де, оның болашақ жоқ деп ойлаймын. Қазір егер нақты ынтасы, желаниесі дейді ғой, болған адамға мүмкіндік өте көп. Жоқ деген кезде ұялы телефонмен түсір. Ұялы телефонмен түсіріп, сен өз-өзіңді дәлелдесең, саған кейін мүмкіндік беріледі. Еліміздегі әртүрлі сериалдарға режиссерлік етіп жүрген Жандос Шырғалаң деп аталатын қысқа метражды әдемі фильм түсірген жігіт. Тарихи жанрдан қорықпай-ақ түсіріп шықты. Біз сұлан қайыр жерде жүріп өттік. Алдымызда бір тірі жан жоқ.
Бұғанға дейін мен бір жыл бұрын Қарқара көтерілісінің 100 жылдығына байланысты фильмге дайындық. 6 ай бойына сол бір фильмге дайындалдым да, ешқандай жұмыс істеместен сол фильм зерттеп, соған дайындалып, кейін ол жоба болмай қалды. Бірақ әр нәрсенің бір қайыры бар ғой. Сол жобаның болмай қалғанына өкінген жоқпын, өйткені сол кезде менде багаж қоржында ақпарат сол жылдар қарайлас қой, 31 мен 16 мен 31-нің арасы өзі дүрбелең жылдар ғой. Сол бір-біріне жақын менде уже дайын болып тұрдым да сол тақырыпқа. Сонан кейін ана сценарийді алып оқығаннан кейін бірден келісім бергенмін сол. Режиссерлік жол жеңіл емес, сол қиыны мен қызығы көп кәсіптің суығына төзіп жүрген осы жігіттер режиссерлік белестің биігіне беттей бастағандар. Олар да кеше ғана студент болған. Академияда оқығандағы ең басты бір қорқыныштардың бірі, басында қызығып түсіп аласың, әртіс болам, не болмаса режиссер болам, телевидениеде істеймін, кинода жұмыс істеймін деп. Одан кейін бітірер кездегі қорқыныштар болды, ертең қайда барам, осыны біткен соң қайда жұмыс істеймін деген сияқты. Сол кезде ұстаздарымыз айтатын бізге, егер қателессеңдер осы қабырғада, осы академия ішінде қателесіңдер, көп нәрсе түсіре беріңдер, қорықпаңдар, өздеріңді көрсетіңдер, әртүрлі жанрда түсіріңдер, тек бір жанрда қатып қалмаңдар, былай түсіріңдер, былай деп. Негізі оқу бітіргеннен кейін барам деп қарамау керек та, режиссер болса. Сол уақытта оқып жүрген кездерде ол кино болса кинода, телевидениенің жан-жағында қандай жұмыс бар, қандай сол кезде ішіне мынау неге кіру керек та, сол кухнясына кіру керек та. Бұл кеше ғана студент болған, ал бүгін қазақтың кино кеңістігінде таныла бастаған талантты жастардың бір буыны. Жалпы қазір түрлі фестивальдерде жүлдегер атанып жүрген жастар көп. Емір Байғазинді ерекше атап өтіредім, Әділхан Ержановты ерекше атап өтіредім, сонымен қатар Жасұлан Пошановты. Бұл дәл бүгінгі уақыттағы Қазақстанның осы жас режиссерлардың алдыңғы шебінде тұрған көшбасшылар деп айтар едім. Бұл жігіттердің көп фильмдері мысалға авторлық кино бағытында олардың шын мәнінде де көзқарастары қалыптасқан, өздері шығармашылық тұлға ретінде қалыптасқан. Жаңадан шығып жүрген режиссерларға келетін болсақ, жақсы өзін көрсетіп жүрген жастардың ішінде Шарипа Оразбаева, Берік Жаханов, Қалдыгөз Рахымжанды айтуға болады. Кино тіліндегі стиль деген болады. Сондай бір ерекшеліктерге аса мән береді. Операторлық жұмысты олар басқаша қырынан ашып, жаңаша бұрынғыларға ұқсамайтын ерекше бір формаларда түсіруге тырысады. Кинотанушылардың көзіне түскендердің өз биігі бар. Өзінің ең керемет туындысын әлі жасап жатқан қаншама жас режиссер бар. Бәлкім біреуінің ішіндегі үлкен талпыныс өз уақытын күтіп жатқан болар. Бірінші кезекте адамның тамыры болу керек. Ол жаңа ұлтында емес, ол орыс, қазақ, онда емес проблема. Ол шешен болсын, пәленше болсын, бірақ ол өзінің сол туған, туып өскен жерінде тамыры болу керек. Екіншіден, онда діңгек болу керек. Ол мынау жердің астында қалмай, шығып басқа мынау басқа жерден келіп отыр, әлемден келіп отыр. Сондай көзқарасты, сондай білім болу керек. Міне осы екі нәрсе болса, онда жаңа жеміс бере алады ондай ағаш. Ол талапкер жоғары оқу орнына сол мамандықты кәсіби түрде алуға, білімін жетілдіруге келгенде мамандықты қандай мақсатта таңдады? Оның ішкі қалауы болды ма? Оған қабілеті жете ма? Ең бірінші сұрақты талапкер өзіне қой керек. Ол мамандықты кейде өзінің өмірінің мағынасынан артық жақсы көру керек деп есептеймін. Қазір түрлі байқаулар көп, қатысып көре беру керек дейді бәрінің айтатыны. Кино түсірейін десем, ақша жоқ дегенде сылтау дейді көпшілік. Жаңа студент кезде оқып жүрген кезде жазды қысқы каникулдарда демалмай жұмыс жасауға тырыстым. Сол кезде жаңағы бірінші менде біреуге қарайлауға, мысалы маған режиссер болу үшін оператор керек, тағы біреу дерті керек, оның бәрі ол мысалы студент кезде қиын. Сол үшін өзім камера сатып алып, арзандау болса да өзім көтеріп алып, ойыма келгенше түсіруге тырыстым. Сол жасаған жұмыстарымды жаңағы фестивальдерге, осы жерде жақсы фестиваль болды, Дидар деген, сол фестивальдарға беріп кішкене содан жақсы нәтижелер болды, жүлделер алдым. Қазір партизандық фильм деген бір бағыт пайда болды. Яғни ешқандай қаражатсыз фильм түсіру. Және солар түсірген фильмдердің фестивальдерде орын алып жататыны өнерге деген талпыныстың биіктігін көрсетсе керек. Айтпақшы, дебют деп аталатын шығармашылық бірлестік бар.
ойы мен қиялы киноға жаңалық алып келемін деп тұрған таланттарға дебюттік фильмін түсіруге көмектеседі. Қазір енді соңғы жылдары осы дебют деген неге шығармашылық бірлестігіне біздің үкімет өте жақсы жағдай жасап, жыл сайын бір шамамен сол 30 мың доллардай ақша әрбір фильмге, қысқа метражды фильмге беріп тұр. Соңғы мен мысалы бұл жерде істеп жатқаныма 3 жыл болды. Сол әр жылы біз сол 5-6 фильмден түсіріп жатырмыз. Қысқа метражды сол 20 минут пен 30 минуттың орталығында. Оқуды енді аяқтап жатқан студентке 30 мың доллар деген кәдімгідей трамплин емес пе? Сосын сценарийің супер болу керек. Ең бастысы сценарий жақсы болу керек. Сценарийің жақсы болса, жаңағы кішкене төмен техникамен фильм түсірсең, оны қорқпай фестивальдерге қатыстыруға болады. Ол жігіттердің мынау түсірген ең болмаса бір 5-6 минут болса да бір фильмі болу керек. Ол документалды фильм болуы мүмкін, жаңағы көркем фильм болуы мүмкін, бірақ бір көрсету керек те өзін. Жаңағы сәл де болса, жаңағы режиссер болады ау деген сондай бір үміт болса, ары қарай оның сценарийін қараймыз, сөйлесеміз өзімен, сөйтіп ары қарай жолдама береміз. Сонымен режиссер болу үшін жоғарғы оқу орнының қабырғасында жүргенде лапылдап жанып ал. Күш алып алсаң өшпейсің және ештеңеден қорықпа, тәжірибеден қорықпа дейді бәрі. Байқауларға тегіс қалмай қатса беру керек. Бақ қайтпайтын адамға үйір. Ассистент болып, көмекші болып, бір кісілердің жанында жүру керек, керек емес деп айтпаймын. Керек, бірақ ұзақ уақыт емес. Өйткені адам мойнына жауапкершілік түспей ешқашан бір нәрсені үйреніп кетеді дегенге мен сенбеймін. Ол тек қана бір ақпарат ретінде басында жүруі мүмкін, бірақ ол кейін оны іске асыра алмайды. Өйткені ол мойнына жүк түспей адам бір нәрсені іліп алып кетіп үйреніп кету деген нәрсені мен онша сенбеймін. Артхаус бағытында фильм түсіретін режиссерлерге мемлекет көмектеседі. Ал коммерциялық фильмдер таза бизнес. Екеуінен де өміріңді қамтамасыз ететін қаржы табуыңа болады. Тек авторлық фильм көрерменнің талғамын қалыптастырады. Ал коммерциялық фильмге ештеңе дей алмайсыз. Себебі бұл жаңа ғана өзіміз айтып өткен кәдімгі бизнес. Соңғы жылдары елімізде қаптап кеткен комедия жанры соның айғағы. Жаман құбылыс емес комедия жанрында. Оған арзан дүние деп қана қарамау керек деп есептеймін. Өйткені әлеуметтің ішкі көңіл күйі дәл осындай, оларға ерекше әдемі әзілдің әлемін сыйлайтын фильмдерге деген ішкі рухани сұраныс бүгінгі аудиторияда көрермендердің ішінде бар. Сол себептен бұны түсіріп атқан авторлар, комедия жанрындағы режиссерлар бар болғаны көрермендердің ішкі рухани сұранысын қандай да бір деңгейде өз тараптарынан орындап отыр деп қана айта аламыз. Ол жерде бір енді керемет бір кино мамандар айтуы мүмкін, мынау не айтар ой жоқ деп. Бірақ ең бастысы, ең құрмаса картинада сапа бар да. Соған қуану керек. Ол бірте-бірте болады, жақсы дүниелер шығады. Көп түсірілген сайын жақсы дүние ішіне шығады. Қазақ кино түсіре алмайды деген сөзді қазір ешкім айтпайды. Себебі біздің кино индустрия бір жылда 30-дан астам фильм түсіре алатындай деңгейге жетті. Комедия жанры дамып келеді. Ал қалған ше, қалған жанр қайда? Оған көрермен қызықпай ма, әлде қиынға ешкімнің беттегісі келмей ме? Әлде сол баяғы кассалық көрілім үшін бе? Шыңғыс өнер академиясының студенті. Хоррор жанрына деген қызығушылығы бар. Жақында ғана «Шалу» деп аталатын қысқа метражысын тәмамдады. Қазір екінші курс. Шығармашылық орта осылай қалыптасатын шығар бәлкім. Барлығы отырып алып, өз деңгейлерінде өнерді, фильмді талқылағанды жақсы көреді. Бізде тарихшылар, жазушылар өте көп. Бірақ өкінішке орай соларды киноға шығарып жатқан режиссерлер бізде өте аз. Менің мақсатым болашақта сол жазушыларымыздың төл туындыларын экрандау. Және жай ғана фильм емес, оларды кассалық фильм деңгейіне көтеру. Көп іздену керек. Сонда ғана жас режиссер өзінің алға қойған мақсатына бағыт алады деп ойлаймын. Студенттерде арман бар, бірақ алда не күтіп тұр? Барлығы бірдей кино әлеміндегі үлкен бәсекеге шыдай ала ма? Қарасаңдар, 20-30 режиссер шығады жыл сайын бір оқу орнынан. Олар қайда барады? Бірақ көбісі енді телевидениеге барады. Өнінген реклама көбейіп жатыр ғой. Рекламада біреу жұмыс істеу керек қой. Сондықтан ол жаққа барады.
телевидениеде администратор болсо да жумуш иштейди. Сондай сол шоу бизнес дамып бара жаткандан кийин соган бара жатыр го. Сатып алды Нарымбетовту билмейтин казак жок чыгар. Студенттерге бар билгенин үйрөтүп жатыр. Кандай бийикке жет мейли, эң бастысы улуттук тамырыңнан ажырап калма дегенди жий айтат экен. Осы студенттердин баары да режиссер болуп кетип, алем таңгалар фильмдер түшүрсө деген тилек кой биздики. Уакыт төрөшү. Каламтордагы маалыматтарга сүйөнсөк, биздин Казакстанда 100дөн астам кинотеатр, 250дөн астам кинозал бар экен. Бул мурунку уакыт менен салыштырганда кадимгидей илгерилөө деген сөз. Отандык кино режиссерлардын фильмдерине келетин көрөрмөндөрдүн саны шетелдиктердин премьерасынан эч кандай да калыспайт. Ал биздин тарыхта, адебиетте, жалпы биздин коомдо зерттелмеген такырып өтө көп. Бул дегениңиз жас режиссерларга ойлонатын, болашагына багдар болатын такырыптар өтө көп деген сөз. Казакка керек оның ұлттык мүдделерін қорғай алатын, патриотизмге тәрбиелейтін фильмдер қажет сияқты қазір. Кішкене баланың өзі тәрбиелі фильмдерді көре берсе жақсылық бізбен дос болмай ма? Жас режиссердің ертеңгі қадамы ұлт тәрбиесімен ұштасып жатқан студент кинорежиссерлар түйсінсе екен. Ең бастысы осы.